Ассалаумағалейкум қазағым. Мына қазір көп жерде айтылып жатқан, біраз проблема болып жатқан даже қонағасы деген. Соны көбі маған даже айтқан адамдар бар, осын сен айтшы деп. Тоқтатайық, үлес қосайық деп. Енді қонағасы деп не ол? Қонағасы деп мен білетінім, бұрынғы заманда біраз қасиеттен артқа айландырсақ, барлығы енді атпен жүрген заманға оралайық. Алыс елді мекеннен келіп, ат болдыртып келіп, келген адамға тамақ ас ұсынылған деп білем мен. Және де бұрын мәйітті қадір сияқты жалғыз қалдырмаған, үлкен ақсақалдарымыз түнімен күзетіп отырған, сол адамдарға түн уақытында ас ұсынылған деп білем. Егер қателессем, түзете отырыңыздар. Қонағасы деп мен соны білем. Бірақ қазіргі мына бейбіт заманда, дастарханымыз мол заманда, жылы жұмсақ үйіміз бар заманда, машинамен 500 км жерді бір күнде келе салатын заманда, самолетпен 1 сағат ұша салатын заманда, қонағасы деген бір сондай бір енді сырап десек болады. Жаман сырап қайналып бар жатыр. Қонағасы деген не? Қалай барады оған? Барлықтарыңыз білесіздер, бірақ мен айтайын. Айтқанда қаттырақ айтайын. Қонағасы деген ең қымбат жақсы норковый шубасын киіп ап, әшекей бұйымдарын салып ап, сырға, күміс, алтын күміс цепочкаларын салып ап, үстіне састып духиін сеуіп ап, кірпік қасын бояп ап, ернін бояп ап, даже қып-қызыл, чыт-чыт қып-қызыл көлік киіп ап баратын әйел адамдарымыз бар, я. Енді еркек адамдар жарайды. Бір еркектерді өзі мен білем. Бір жаңғыз бөрігі бар. 10 жыл киіп жүрген курткасы бар, сапожкин киіп айту барады. Бірақ жарайды, енді киімді айттық, онан кейін барға сон ырду-дырду әңгіме. Үйімізде бәрі бар. Дастарханда тамақ бар, бәрі бар. Бірақ үйде не жоқ? Үйде өсек жоқ. Үйде өсек әңгіме жоқ. Елдің бәрі сол таза әңгімесі үшін барады. Бірін-бірі көрмегей талай болып қалған ауылдастары бар, кластасың бар, жора жолдасың бар, бір-бірімен ырду-дырду әңгіме. Ана жерде имам, молдамыз балабақшадағы балаға ескерту жасаған сияқты. Шуылдамаймыз, тыныштық сақтаймыз, шуылдамаймыз деп қайта айтады, бірақ ешкім елемейді. Ана жерде өлім емес, ана біреудің қайықсы екенін вообще елмейді да. Шаруа жоқ, өлім болып жатыр ма, той болып жатыр ма, тәртіп жоқ. Общем, әңгіме, ырду-дырду. Әңгіменің неше түрі бар, қандай әңгіме? Мынандай әңгімелерді естігеннен кейін мен мүлдем қонақасына да бармаймын, кейде түскі топырақ салғаннан кейін асына да бармаймын. Айтылады әңгімелер, жылқы арық болып кетті, басқа жылқы таба алмаған ба, не болмаса күріші езіліп кетіпті, дұрыстап неге пысырмаған, дастарханда мәз тамақ жоқ екен, тұзы жоқ екен. Общем, сондай сөгіс, таза сөгіс, шүкіршілік жоқ қазір адамдарда, тәубе жоқ. Одан кейін әрбірден кейін оны сол дастархан басында айтпаса да үйіне барып міндетті түрде айтады осы әңгімелерді. Онан кейін біраздан кейін даже марқұм осындай кісі болатұғын деп даже жамандап тастайтындар да кездер болады. Ол енді естіген құлақта жазық жоқ. Мен естігенді айтып отырмын. Сол үшін сондайда естігім уже келмейді. Естігім келмейді да, барғым да келмейді. Мен бармаймын да. Бірақ кей кезде шешемді апару үшін водитель болып барып қалатын кездер болады. Бірақ бармауға тырысам, өз басым. Онан кейін ал жылқы арық болып кетіпті. Бірақ сол қайғыдан қан жұтып отырған отбасыға қандай ауыртпашылық түсіріп жатқанын білесіз ба? Жылқы 600-700 мың тұрады. Шығыс Қазақстанда жерді қазып
жерлеу рәсімін өткізіп, ана кірпішін қалап беру тағы да 600-700 мың тұрады. Уже 1,5 миллион кетіп қалды. Тамақ сумағың бар, продукттың бәрі қымбат. Жыртыс-мыртыс чүперектері бар. Расход деген жетеді. Сонда дүниеден жақын адамың өте сап, сен сол күні 2-3 миллион ақшаны туып жерің керексің. Түсінесіздер ме? Қандай ысырап, қандай ауыртпашылық бұл. Сол үшін енді білмеймін, мынау қонағасы деген мүлдем орынсыз нәрсе деп білемін мен. Соны талайы көбі тоқтатайық деп жатыр, ат салысып жатыр. Мен де соның бірімін. Қатты айтты деп енді сөкпейтін шығарсыздар. Бірақ осыны доғару керек. Аш иттер сияқты анау сол сүйек шығып отырған адамдар көбі ұят деп айтады. Қалай оны бермей қоям, бұл салт дәстүрге айналып кеткен. Потому что халық аш иттер сияқты жетіп алады. Бүгін қонағасы деп бір тойға барған сияқты. Аш иттер құсап жетіп алады. Содан кейін уже ыңғайсызданады туған туысқандары. Соны тоқтату керек. Жоқ, қонағасы берілмейді. Ертең міне топырақ салынған соң түскі ас уақытында топырақтан кейін бір реттік ас берілсе, соның өзі жеткілікті ме деп ойлаймын. Онан кейін мына оған да мен барғым келмейді түскі асына. Өйткені адам тым көп. Бағанада айтып отырғандай, самолетпен ұшып келе салады, машинамен келе салады. Адам 500 адамнан ас кететін кейбір жағдайлар болады. Отыратын орын жоқ. Өзің ыңғайсызданасың. Ана ас беріп жатқан үйдің иесі де ыңғайсызданады. Отыратын орын жоқ. Екінші партияға қойып, әйел адамдарды тұрғызып жіберіп жатып. В общем, ыңғайсыз. Мен барғым келмейді. Сіз де бармай ақ қойыңыз. Топырақ салды ма, үйіңізге барып, тамақ жей салыңызшы үйіңізден. Мен сөйтем. Көбінде бармауға тырысам. Онан кейін мына айта кететін нәрсе, бізде Шығыс Қазақстан облысы Қатонқара районында бір сондай керемет салт дәстүріміз бар. Ол береке деп аталады. Береке дегеніміз дүниеден өткен отбасына қаржылай көмек. Ол ауылдың азаматынан не болмаса туған туысқандарының ішінен бір адам тағайындалады. Берекені жинайтын, яғни ақшаны. Ол міндетті түрде қағазға, дәптерге қаламсаппен аты жөнін, қандай ауылдан, өз-өзін таныстыру үшін жазылады. Строго 5 мың бердің бе, 5 мың, 10 мың ба, 10 мың. Енді қазір оны әркім өзі біледі қанша сумма берсе де. Қазір енді халықтың жағдайы енді тым нашар емес. Көбі ақша жоқ деп өтірік жылайды. Бірақ көбінде беретін 10 мыңнан береді. 5 мың, 10 мың, 50 мың, даже 100 мың бергенде азаматтарымыз бар. Енді ондай әрине жақсы, чамасы келгенше берген жақсы. Алладан қайтады. Ошым соны бірақ басқа осы Шығыс Қазақстанның ішінде де басқа райондарға, топыраққа барған кездерім болды. Бірақ осындай береке жинағанды көрмедім мен. Соны әдетке айландырса екен деймін. Өйткені бұл қайғылы жағдай аяқ астынан болғандықтан ешкім дайын отырмайды. Қаржылай көмек бұл өте керемет нәрсе. Соны енді барлық жерде енді естіп біліп жатсаңыздар, сөйтіп әдетке айландыру керек деп ойлаймын. Сол енді мына айтайын дегенім, қонағасын доғарып, сырап, ауыртпашылық, өз-өзімізге итақ қайғыдан қан жұтып отырған отбасына бұндай ауыртпашылық тимес екен деп ойлаймын. Енді шама келгенше қонағасын доғарайық.